Құрметті телекөрермендер, кеш жарық осы аптада болған басты жаңалықтарды тағы бір еске алып, бағдарламамызды басталық. Апта тынысының жұмысын жүргізетін бүгінгі таңда мен Жандос Хамза. Ертеңгі тарих ол бүгінгі жаңалық. Ендеше осы аптада тарихқа қосақтала кеткен оқиғалардың бір сыпырасына барлап қаралық. Кәсіпкерлер съезі және министр Кәрім Мәсімовтің сөзі. Болашақта азық-түлік өндірісіне бөлінетін 100 миллиард доллар отандық өнеркәсіптің өрлеуіне жол аша ма? Бүгін күллі мұсылмандар үшін қасиетті Рамазан айы басталды. Бұл айда Алланың өзі жарылқайтыны айтылған Құранда. Күні бойы ауыз бекітіп кешкілік ауыз ашқанды. Бүгінгі күн барлық журналистер қауымының төл мерекесі. Отандық кәсіп ірі өндіріске ұласып, шетелге экспортқа жол ашып, қашан ел жұртты жарылқамақ? Неге? Мемлекеттен осы мақсатқа миллиардтаған қаржы бөле, бәрібір кәсіпкерлікті шаужайдан алып шектеген, тексерісі бар, басқасы бар, тағы да көптеген кедергілерден арылта алмадық. Бұл біздің емес кәсіпкерлер съезінің сөзі. Осы аптада елордамыз Астанада өткен кәсіпкерлер съезінде сөйлеген съез иелері өз сөзінде қанша шағын және орта бизнес өкілдерін қолдаймыз деп қақсағанымызбен, өз сөзімізден ақсағанымыз көп деп шағым айтты. Ал үкімет басшысы бизнесмендердің үмітін оятып, отандық азық-түлік өнеркәсібіне 100 миллиард ақш көлемінде доллар бөлінетінін айтты. Тақырыпты толығырақ тілшіміз түсіндірсін байыппен. Отандық бизнестің ақсап тұрған тұсы ол пайыздық көрсеткіші шарықтаған несие мен тарифі қымбаттаған табеті жоғары монополистер. Кәсіпкерлер төменгі пайызбен ұзақ мерзімді несие алу мүмкін емес дейді. Рұқсат беру рәсімдері өте көп. Онымен қоса тексеру бітпейтін салықшылар мен жемқорлық бар. Мысалы, Батыс Қазақстанда кәсіпкерлерден жер телімдеріне қатысты ақпарат жасырылады. Бұл да кедергі. Сейчас это огромная тайна. Практически Қазір бұл құпия, ал бір айдан соң естіп жатамыз, жер телімі сатылып болған. Немесе оған қол жеткізу жолдарын іздеу керек. Әрине бұл жемқорлық жолы. Кәсіпкерлер съезінде сөз болған тағы бір мәселе бизнесті сансыз тексеру. Бүгінде базарларда саудагерлерді есептемесек, бізде шағын бизнес жоқтың қасы дейді ұлттық палата өкілі Ғани Қасымов. Ал жаңа бизнес ашу үшін сөз жоқ қомақты қаржы қажет. Үкімет басшысы бизнес өкілдерінің бұл проблемалар шешілетін болады деген уәдесін айтты. Тамақ өнімдерін өндіруге 100 миллиард теңге қаржы салу көзделіп отыр. Бұл қаражат ұлттық қордан Бәйтерек қоры арқылы өтіп, екінші деңгейлі банктерге өтеді. На самом деле, как первый такой пилотный проект, мы попробовали сделать фокус на развитии пищевой промышленности. Біз тамақ өнімдерін қайта өңдеуді дамытуға басымдық береміз. Қазақстанға жыл сайын 3 миллиард долларды құрайтын азық-түлік өнімдері сырттан келеді. Алайда бізде ішкі нарықты толық қамтитын мүмкіндік бар. Карамасын сонда салық органдарында есепте тұрған кәсіпкерлердің айыппұлына кешірім жасалатын болады деп бір қуантты. Үкімет салық рақымшылығын жасауға кірісті. Енді 2013 жылдың 1 қаңтарына дейін және 2014 жылдың 1 қаңтарына дейін салық органдарында есепте тұрғандарға осы жеңілдік жасалмақ. Ұлттық палата болса өз тарапынан өңірлерде кәсіпкерлікті дамыту үшін арнайы орталықтар ашылатынын айтады. Кәсіпкер бірақ жерді біледі, кәсіпкер үйі деп атайық, әр ауданда өзінің кәсіпкер үйін біледі. Ораға келіп өзіне керекті бар қызметті алады. Соның ішінде жаңағы консалтингтің түрлері, жаңағы бухгалтерлік керекті қызмет, немесе жаңағы маркетинг жасап беру, бизнес, сосын жаңағы 100 бизнес, жеңіл бизнес өзінің 10-15 миллионға дейін 5 миллионнан бастап кішкене өзінің ауылында шығаратын, мысалы сүт шығару мәселесі бар, тігін мәселесі бар, өзінің семьялық бизнесі жасай алады. Осы мәселенің бәрінде 100 проектті біз жасап шықтық жобасын. Үкімет қазір бізге көмектесіп қаржы беріп 32 мың соның экземплярын соның қазір таратамыз аудандар филиалы арқылы. Әсел Мәмбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазіргі күнде өздеріңіз білесіздер, барлық білім ордалары оқу жылынан соң ағымдағы жөндеу жұмыстарының әзірлігінде. Ал шаһарымыздағы нөмірі 7-ші және Күргөлі Зорне кентіндегі орта мектепке күрделі жөндеу жүргізілуде. Себебі сол екі мектеп 40 жылға таяу жөндеу көрмеді. Бюджет қаржы бөлмеді, әйтеуір бүгінгі күнге дейін білім ордаларын күрделі жөндеуден өткізу күн тәртібінде маңызды болып тұр еді. Тек былтырдан бастап республикалық бюджет пен қалалық қазынадан қаржы қарастырылып, қызу жөндеу жұмыстары басталды. Мердігер мекемелердің айтуынша, аталмыш білім ошақтары алдағы жаңа оқу жылына дейін жөнделіп пайдалануға беріледі. Нысанның құрылыс жұмыстарын бізде барып көріп едік. Толығырақ тілші материалында. Шаһарымыздағы нөмір 7-ші жалпы орта білім беретін мектебі 1976 жылдан бері күрделі жөндеуден өтпеді. Содан тозған нысанның енендері сетінеп, тіреулерінің бекіген мүжіле бастағасын шеттері республикалық бюджет пен қалалық қордан күрделі жөндеуге 300 миллион теңге көлемінде қаражат бөліп берді. 7-ші мектептің күрделі жөндеу жұмысы 25-ші маусымда басталып, 1 сентябрьге дейін үлгеруіміз керек. Жұмыстардың бәрі графикке сәйкес келіп тұр.
бәрін үлгереміз, уақытында үлгереміз деп сенеміз. Келесі кезектегі 40 жыл жөндеу көрмеген, біраз жыл қаржы бөлінбеген Кругализорный мектебін кімдер сөз етпеді? Былтырғы жылы жөндеудің бірінші бөлімінен өткен білім ордасына биыл 72 миллион теңге қаржы бөлініп, жұмыстың екінші кезеңіне кезек келді. Соның арқасында ауыл халқы да жұмыспен қамтылып, бос жүрген екі қолға бір күрек табу ол да өте өзектеді. 20-20 балдарлар жұмысып жатырмыз, енді былай жалақысын төлеп жатыр, жаман емес. Жұмыстың уақытынан келеміз, уақытымен кетеміз. Бастықтар жақсы, түсінеді. Сұраған затты әкеліп береді, материал бәрі жақсы өтіп жатыр. Вовремя бәрін әкеліп жатыр, әйтеуір жұмыс тоқтап жатқан жоқ, жұмыс жүріп жатыр. Көргендеріңіздей, қаламыздағы қос білім ошағына қазір қызу жөндеу жұмыстары жасалуда. Ең бастысы мектептің сәнімен қоса болған жөн сапалы да. Бүгінгі таңда 360 миллион республикалық бюджеттен жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша бөлінді. Сол қаражатқа қазіргі уақытта 3 нысан күрделі жөндеуден өткізуде. Бұл 2 мектеп және 1 балабақша. Біздің қоятын талабымыз ең бастысы сапа және уақыт, себебі балалардың қауіпсіздігі біз үшін өте маңызды. Осындай талаптар бізді қойдық. Мердігерлер мектеп құрылысын межелі мерзімге дейін толықтай аяқтайтыны қазіргі аяқ алыстарынан ақ байқала бастады. Жаңа оқу жылында білім ордасы өз оқушыларына есігін айқара ашпақ. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК-ғыр екі телеарнасы. Осы облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар орталығының қолдауымен жылына бірнеше мәрте бос орындар жәрмеңкесі өткізуде өңірімізде тұрақты жолға қойылған. Жалпы жәрменкенің жәрдемі қаламыздағы қолы бос қызметсіз жүрген жандарға тұрақты жұмыс тауып бергені. Осы аптада шаһарымыздағы жастар мәдениет үйінде қалалық әкімдік пен Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының қолдап, жергілікті жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар орталығының қолға алуымен бос орындар жәрменкесі болып өтті. Жәрменкеге шаһарымыздағы барлығы 45 мемлекеттік мекемелер мен жеке кәсіпорындар өкілдері қатысып, жұмыс берушілер мен жұмыс іздеушілер өзара пікір алысып, қолы бостары қызмет тауысып жатты. Қазіргі оқыған, тоқығаны бар қыз балаларға немесе нәзік жандыларға қол болмағанымен шүберек шерек, қаржысын төлесе қызмет талғамайтын ер балаларға қашанда екі қолға бір күрек керек. Ал ондай қызметтер осындай жәрменкелерде көбірек кездеседі. Бұл енді мына оқушылар сабақ бітірді. Сол себептен мына бүгінгі сұраныс мына техникалық және мына слесарь, сварщик, автокрановщик осындай техникалық жұмыс бойынша сұраныс бар. Сол себепті мына біздің оқу бітірген балдар, қыздар да білсін деп осындай жәрменкелер бүгін өткізіліп жатыр. Бүгінгі бос орындар жәрменкесіне жиылған жастардың да қарасы қалың, қызмет тауып қалам ба деген дәмемен жүгіріп жүрген бір жан жұмыс берушілерге таласып әркім. Жергілікті арнаулы оқу орындарының бірін осыдан 2 жыл бұрын ойдағыдай аяқтаған 22 жасар Асылханда жұмыс іздеп табанынан таусылғаны. Ал аталған жәрменкедегі жұмыс берушілер оны қалай қарсылады? 2012 жылы қазіктің колледжін бітірдім, ақпараттық технологиялар колледжін. Оптикалық электронды образование бойынша бітірдім, оқу мамандығын. Мен сол бойынша қазір осы жәрменкеге жұмыс іздеп жүрмін өз мамандығым бойынша. Қазір қарап жатырмын, вакансия болған жоқпын. Оқуларда ойымда бар өзімде. Әдетте мұндай жастарды қызметке қабылдаудан бас тартып, еңбек өтілі жоқ, оны қабылдаған соң қайра оқытуымыз керек деп менсінбейді. Ал бұл жәрменке негізінен жастарға арналғасын ба, біз сұраған жұмыс берушілердің бәрі дерлік аламыз келсін дейді. Мамандарды қарап өзімізге бақты несі бәрі келіп жатса, онда алуға тырысып, алып сол жолдама арқылы аламыз. Бұл өте тиімді деп ойлаймын. Жастар бағдарламасы жастарға деген өте көп себептігін тигізеді. Былтырғы жылы осы жастар практикасы бағдарламасымен аймағымызда 662 жас маман тұрақты жұмысқа кірген. Жауапты орындар жылына осындай 15-18 жәрменке ұйымдастыруды жолға қоюда, ал бұл үлкен септігін тигізбек жұмыссыздықты жоюда. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК-ғыр екі телеарнасы. Бүгінде баспанаға зәру жандарға баспана алудың өзі айналып кеткелі қашан арманға. Көңілсізден күй сұраған секілді жауапты орындардан үй сұраудың да өзі ұят, сұрағанмен олар не істесін бар болған заң бойынша кезекке қояды. Содан көңілдері қалған тұрғындар амалсыз халық қалаулыларына барып шағымданады, одан басқа оларды кім қабылдамақ? Осы аптада Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының мүшесі облыстық мәслихат депутаты Асқар Мерғалиевтің қабылдауында есіктің алдын босатпаған жандар да көп болды. Жоғарыда айтқандай бірі баспана, бірі басқа да көмектер сұрап келді.
қабылдауға келгендердің тағы қандай қолдауды қажет ететінін толығырақ біздің тілшілеріміз де сұрап білді. Мәслихат депутатымен кездесуде 10-ға жуық қала тұрғындары келді. Кездесуге келген азаматтардың талап тілегі де әр қалай. Мәселен, зейнетақы аздығы, баспанаға мұқтаждық, жұмыссыздық дауысында мұң мұқтаждарына арқалай келген азаматтардың жеке-жеке арыз шағымы тыңдалды. Сегодня мы провели. Бүгін Ақ жол партиясы филиалы қаламыздың бір топ азаматтарын қабылдады. Әртүрлі мәселелері бойынша 10-ға жуық азаматтар келген болатын. Алдағы уақытта осы аталған мәселелермен айналысып, бір шешім шығарамыз деген ойдамыз. Солардың бірі көппалалы ана, күміс және алтын алқа иегері Наталья Курбатова. Осы уақытқа дейін бір баспанаға қол жеткізе алмай келе жатыр. Жеті баласы бола тұра үкімет тарапынан не бары 11,000 теңге жәрдемақы алып келеді. 2012 жылы баспана кезегіне тұрған ол 2 жыл көлемінде кезек саны тек 50 кісіге ғана жылжыды. Баспананы 22 жылдан соң ғана аламын ба деп назын айтады. Бүгінде Наталья пәтерді жалға алуда. Ал жолдасының тапқан таянғаны осы пәтерден ауыспайды. Осы жылдың мамыр айында баспана мәселесімен қала әкімі Алтай Көлгіновке кірсе де бір нәтиже шықпаған екен. Менде бір ғана мәселе бар. Маған тек баспана керек. Менің жеті балам бар. Үйді жалға алудан шаршадым. Жолдасымның тапқаны пәтерден ауыспайды. Ақ жол партиясы көмектеседі деген ойдамын. Кездесуде айтылған түрлі мәселелерге қатысты мәслихат депутаты жағдайды саралап, кейінгі уақытта бақылауға алынған мәселелер шешімін табатынына сенім білдірді. Өткені аталған кездесуде Ақ жол, Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы екі азаматты жұмысқа орналастыруға көмектессе, Асқар Мерғалиев облыс мәслихатының депутаты ретінде Даренс мешітінің құрылысына жәрдемдескен болатын. Кездесу соңында біраз азаматтарға партия билеті табысталды. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбеев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермендер, бағдарламамыздың дәстүрі бойынша енді қаржылық шолу айдарына кезек берейік. Елдің осы аптада нендей өнімдерді экспортқа шығарып, қандай өнімдерді импортқа кіргізіп кәсіп қылғанын, алда бізді қандай қаржылық жаңалықтар тосып тұрған сарапшымыз Эльмира Рахмешованың сараптамасынан естіп білейік. Армысыздар, апта тынысын асыға күтетін көрермен, сіздердің назарларыңызда 7 күннің ішінде арнамызға кеп түскен басты деген экономикалық жаңалықтар. Ағымдағы жылы Қазақстанда ауыл тұрғындары үшін жаңа арзандатылған несие өнімі ұсынылады. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылық министрлігінің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Аграрлық келісімшарт корпорациясы акционерлік қоғамы 2014 жылдан бастап үш жаңа бағдарламаны іске асыруға кіріспек. Олардың барысында алтын асық бағдарламасы бойынша қой сатып алуға, құлан бағдарламасы бойынша жылқы шаруашылығын дамытуға және жайылымды суландыру инфрақұрылымын салуға қарыз берілетін болады. Қазақстанда мамыр айында ресей валютасына сұраныс төмендеді. Қазақстанның валюта айырбастау пункттері биылғы жылдың мамырында ресей рублін 26,5 миллиард теңгеге сатқан. Сәуірде бұл көрсеткіш 28,6 миллиард теңгеден асқан болатын. Яғни сұраныс бір айда 7,4%-ға төмендеп отыр. Қазақстанның көптеген өңірлерінде сұраныс шамалы ғана азайған, бірақ Қостанай облысында 1 миллиард теңгеге жуық, Батыс Қазақстан облысында 0,5 миллиард теңгеге, Ақтөбе облысында 200 миллион теңге және Маңғыстау облысында 56 миллион теңгеге күрт төмендеп кеткен. Мұнай-газ тау-кен салаларындағы өндірісті дамыту қажет. Бұл туралы Ұлттық кәсіпкерлер палатасының бірінші съезі барысында Қазақстан Республикасы премьер-министрі Кәрім Мәсімов мәлімдеді. Съезде біріншіден ұлттық саланы дамыту маңызды. Біз мұнай-газ, тау-кен және өзге де салалардағы өндірісті дамытуымыз қажет. Себебі бұл секторлар микроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ете алады. Осы салалар бүгінгі күні елімізге ақша әкеліп жатыр, бюджетіміз бен ұлттық қорды толықтырып отыр. Сондықтан бұл секторлар болашақта дамытылуы керек, деді Кәрім Мәсімов. Оның айтуынша, геологиялық барлау және табиғи ресурстарды игеру бойынша тендерлерге қатысудың жаңа мүмкіндіктерін қарастыратын заң жобасы парламентте қаралу үстінде. Бұл заң жобасы мақұлданып қабылданғаннан кейін және оған мемлекет басшысы қол қойған соң ұлттық бизнестің аталмыш сектордағы тендерлерге қатысуына жаңа мүмкіндіктер ашылады деп күтілуде. Құрметті телекөрермен, осымен апта ішінде экономикалық және қаржылық жаңалықтарға жасаған шолуымыз тәмамдалды. Алдағы аптада жүздескенше ел аман, жұрт тыныш болғай. Жылдағы дәстүрмен биылда енденді есбілген мектеп бітіруші түлектеріміздің бірін қуантып, бірін жылатып, ұлғыздарымызды ұлардай шулатып, улап-шулап жүріп, ұлттық бірыңғай тестілеуде бір күнгідей болмай өтті де кетті. Өткен іске сыншы көп демекші, өткен тестілеуді бірі сынады, бірі мінеді, бал жинай алмағандары жылады, жинағандары күледі, әйтеуір осындай жылда қайталанатын жағдай екенін жұртты жақсы біледі.
Ал бұл жолғы біздің жаңалығымыздың арқауы өткен ұлттық бірыңғай тестілеуді талдау емес, алдағы айда келер кешенді тестілеуге сол тест тапсырушы түлектерімізді дайындау және олардың жағдайына уайымдау еді. Биылғы мектеп бітіруші түлектеріміздің үміттері мен күдіктері көп күнгі жылдағыдай ұлттық бірыңғай тестілеу өткен бірақ күнде ұштыда жоқ болды. Сол оқу бітіруші талапкерлердің таңдаған оқу орындарына түсуі болса ендігі үміттері өткен жылы ұлттық бірыңғай тестілеуден тиісті балл ала алмаған, соның салдарынан таңдаған оқу орындарына бара алмаған және биылғы жылы арнаулы орта колледждерді тәмамдаған түлектердің кешенді тестілеуі күткені. Биыл біздің Батыс Қазақстанда кешен тестеу 20 шілдеден басталу керек. Негізі өтініштердің санына байланысты 2 немесе 3 потокпен біздің Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде өту деп жоспарлап отыр. Былтырғымен салыстырғанда көп өзгерістер жоқ ережеде, тек жаңа грант бөлуінің жағдайына байланысты. Биыл гранттар жоғары оқу орындарында, тек қана мемлекеттік жоғары оқу орындарында және олардың аттестация, аккредитация өткен жоғары оқу орындарына беріледі. Жылда бір өзгеріс енгізуге биыл білім министрлігі биылғы тестілеуді бұрынғы қалпында қалдырған көрінеді. Жылдағыша кешенді тест тапсырушыға 2 сағат 30 минут уақыт беріледі. Межелі шектік балл қатардағы жоғарғы оқу орындарына 50 балдан делінеді. Арнаулы орта оқу орнын бітірушілерге мемлекеттен бөлек грант та бөлінеді. Жалпы мен осы өнер бөлімінде аспапта орындау факультетіне түсіп отырып, өтінішімді тапсырып отырмын. Осы жақын арада кешендік тестілеу қазақ тілінен және Қазақстан тарихынан тапсырамын. Я, тест министрлік үшін тиімді болғанмен тапсырулар үшін қиындығы да бар. Осы колледж түлектер үшін кешенді тестілеуді түбегейлі қысқарту туралы ұсынысты білім министрі депутат Гүлмира Исимбаеваның аузынан да естігенді. Ол міндетті түрде оның ішіндегі жалпы білім беретін бағдарламадағы сұрақтарды алып тастап, оны кәсіби мамандығына байланысты тапсырмалар болу керек. Сонда оның ары қарайғы дайындығы тексеріледі. Немесе ол тәртіпке дейінгі болған жүйеге қайта оралуымыз керек. Бұрын колледж бітіргендер өзінің мамандығы бойынша жоғарғы оқу орны, сол жоғарғы оқу орнының ұйымдастырған емтиханы арқылы түсе алады. Естігендеріңіздей, депутат Исимбаеваның есептеуінше арнаулы орта білім алғандарға тест тапсырғаннан бұрынғы жүйе әлдеқайда жақсырақ, әйткенмен биылғы жылы түлектер жылдағыша кешенді тестілеу тапсырады. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақырғы телеарнасы. Осы апта шаһарымызда қылмыстық оқиғалардан да шет қалмады. Басқа естіген жандар балабақша күзетшісінің есірткі сатқанына таң қалды. Атап айтар болсақ, қаламыздағы нөмірі 36-шы Балақай балабақшасының 48 жасар күзетшісі күзетте тек тұрмай кәсіппен де айналысып тұрыпты. Және қандай кәсіп дейсіздер ғой, оны құқық қорғаушылар өзінен 1,164 грамм, ал жұмыс орнынан 1,18 грамм марихуанамен қолға түсіріпті. Қаланың орталық көшелерінің бірінде орналасқан балабақша ауласында Орал қаласының азаматы Карнаух Михаил Иванович атты азамат заңсыз есірткі өнімдерін сатқаны үшін ұсталды. Ол жөнінде бұрын бізде қозғалған тергеу басқармасында қозғалған қылмыстық іс болған болатын. Қылмыстық іс қозғап, ары қарай тергеу барысында ол кісінің жұмыс орны анықталып, ұстауға барып сол жерде ұсталды. Ұсталған кезде жұмыс орнынан, өзінің жанынан және жұмыс орнынан тағы да есірткі марихуана есірткі заты табылып, олар жөнінде сараптама тағайындалып отыр. Қазір ұсталған азамат тұтқынға алынды Орал қаласы сотының санкциясымен. Ал Атырау мен біздің аймағымызда кәмелетке толмаған қыздарды жалаңаштап суретке түсіріп азғындаған ағылшын азаматы Барух Питерді Батыс Қазақстан облысының кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты 8 жылға үкім шығарды, жалпы үлгідегі колонияда жазасын өтеуде. Естеріңізге сала кетейік, аталған шетелдік азамат еліміздің Атырау, Орал қалаларында ғаламтор арқылы кәмелет жасқа толмаған қыздармен танысып, модельдік бизнесте мансабын көтеремін деген уәдемен қонақжай нөмірінде олардың жалаңаш күйінде фотоға түсірген. Сондай ақ бүгін белгілі болғандай, бұдан бұрын сот процесінде Барух Петердің 9 досы Қазақстан Республикасының бас прокуратурасына Барух Петер жазықты деп танылған жағдайда да оның айыбын айыппұл арқылы өндіріп алу туралы өтініш жазыпты. Сот заң бұзған шетелдікті 8 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Ол жалпы режимдегі түзеу колониясында жазасын өтейтін болады. Сондай ақ Canon маркалы фотоаппараты тәркіленді. Үкім заңды күшіне енген жоқ, айыпталушының апелляцияға беру құқы бар. Екі дүниені жаратушының есті пенделеріне жүктеген 5 парызы болса, соның бірі ораза ұстау.
Ислам дінінде болмайтынын да белгілі біреуді қинап қыстау. Сол секілді ауыз бекітіп ораза тұтуда әркімнің өз үлесінде. Рамазан адамдарға тура жол нұсқаушы, ақ пен қараны айырушы, бекем тұтынатын жолбасшы ретінде Құран түсіріле бастаған ай. Сендерден кім Рамазан айында болса, ораза ұстасын. Кімде-кім науқас болып немесе жол сапарда жүрсе, онда басқа күндер өтесін. Алла сендерге жеңілдік болуын қалайды, ауырлық түсіргісі келмейді, дейді қасиетті Құранның Бақара сүресінде. Сол айлардың султаны болған Рамазан да басталды, жалпы ораза тұту кімдерге парыздалды. Облысымыздағы имамдар мен мешіт қызметкерлері қандай шараларды қолға алды, толығырақ тілші бейнематериалында. Шайтанға құлып салынатын мың айдан да ұлық саналатын Рамазанда қуғылқыны мен нәпсісінің саудасына жегіліп жүргендер мына заманда бір сәт тәубесіне келіп, саубасына пітір садақа беріп, иман үйретіні біраз адамдар. Биылғы жылы Рамазанға дайындығымыз үлкен дәрежеде өтіп жатыр. Қазір жалпы Рамазанда мешіттерімізде ұйымдастырылатын кешкісін ауызашар берілу жамағатымызға қаламыз бойынша орналасқан, облысымыз бойынша орналасқан мешіттердің барлығында мүмкіндігінше жағдай жасап, халыққа ауыз ашар дастарқандарын жайу мәселесі қарастырылып қойды. Оған қосымша шетелден арнайы азаматтар алынып жатыр. Мынау Рамазан айында барша мұсылман қауымымен бірігіп отырып оқитын тарауих намазымыз бар. Осы тарауих намазын қаламызда орналасқан үш мешіттің екеуінде хатым құранмен өткізу жоспарлануда. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам, егер қандай да құлшылық етіп жақсы амал жасаса адам, ол өздері үшін, тек ораза ғана мен үшін, сондықтан өзім беремін деп өсиет еткен оның сауабы мен жемісін. Бұған дейін байқаусызда күнә қылып жауыздық еткенге осы ораза айында кешірім етілмек, құлшылық қылып ауыз бекіткенде. Келе жатқан қайырлы айтымызбен, ол енді Қазақстанда бүкіл жерде тойланатын, жылына бір рет келетін қазақтардың мейрамы. Қайырымен болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Мына мешітке келе жатқан жайымыз бар, Құран оқытып кетейік деп келе жатырмыз. Аш жүрген бір күндігім деп, не мүмкіндігім жоқ деп айтып жататынымыз да рас, арыз. Алайда ислам дінінде есі ауысқан немесе ауру болмаса нағыз тумысынан мұсылман болған, шариғат ұстанып балиғат жасына толған исі мұсылманның бәріне де ораза парыз. Биылғы жылы жан басына пітір садақаның көлемі саубасына, халықтың қарай келе қамбасына және елдің есептей келе саудасында әр пендеге 200 теңгеден. Рамазан айы биыл 30 күнге келіп отыр, 30 күн толық өткіземіз. Және осы айдың 28-ден бастап келесі айдың 28-ден жалғасады. Бұның ішінде қадір түні келесі айдың 23-нен 24-іне қараған түні өтеді. Енді алда қаласа, алла нәсіп қылса, мешіттеріміз сақадай сай деп айтуға болады. Барынша дайындықтарын бәрін жасап қойдық. Құдай қаласа, жұма күні кешкісін тарауих намазын бастайтын боламыз. Енді бұл жерде мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфтидің тікелей бастамасымен осы өткен жылдан бастап бүкіл Қазақстан аумағы бойынша пітір садақасы биыл 200 теңге болып бекітілді. Ораза 30 күн бойына тек тамақтанудан ғана емес, Алла харам еткен арақ шарапты алудан немесе күнәлі істерге көз тігіп қарап қалудан шектейді. Сондықтан кеш қалмағайсыздар, сансыз сауап табудан, себебі бұл айдың сауабына мың айдың сауабы да жетпейді. Жандос Хамза, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабров, ТДК ағырғы телеарнасы. Бүгінгі айлардың султаны Рамазанның басталуымен тұспа-тұс келген мереке байланыс және ақпарат күнімен бізде барлық әріптестерімізді шын жүректен құттықтаймыз. Және жалпы халықтың қамын ойлап, бәзбір жауапты орындардай бой тасалап емес, елге анықта нақты ақпараттарды дайындап, бізге ұсынған мемлекеттік мекемелерді де ұмытпаймыз. Бүгінгі төл мерекеміздің құрметіне бізден бойын алшақтап, ірге түре емес, керісінше бізбен бірге жең түре жұмыстанған жауапты орындардан бүгін біздің тілшілеріміз барып арнайы сұхбат алған. Қалалық білім беру бөлімі мен жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі ТДК 42 телеарнасымен қоян-қолтық жұмыс жасап, қашанда қандай мәселе болмасын сұхбаттасуға дайын. Бағдарламаларға қатысудан жалтармайтын санаулы мекемелердің тізімінің басында осылар. Өкінішке орай көптеген жауапты органдар барлық мәселе бойынша кез келген уақытта ақпарат беруден бас тартып жатады. Жұмыспен қамту және білім беру бөлімдері сол сұхбат беруден бас тартатын жауапты органдарға үлгі боларлықтай. Жұмыспен қамту бөлімі бұл үнемі дайын.
осы журналистермен жұмыс жасау, арқашан сіз сұрау бойынша, біз сұрау бойынша сіздермен жұмыс жасаймыз. Осы күні жаңағы жақсы ток-шоулар ұйымдастырып жүрсіздер. Бұлай да бұрыннан бастапқы кезде мысалға негізінен жаңалықтармен шектелген бағдарлама болса, бүгінгіндері канал болса, бүгінгіндері бұл деген жан жақты дамып келе жатқан әртүрлі жаңағы өзекті мәселелердің барлығын өздеріңізше қамтып, соны жаңағы халықтың назарына жеткізген жақсы каналдарымыздың бірі деп есептеймін. Көзі қарақты көрерменімізге белгілі, жыл басынан қала бойынша орын алған өрт оқиғалар жиілеп кетті. Дала өрті болсын, жеке сектордағы төтенше жағдай болсын, қашанда арнамыз сіздерге нақты ақпаратты дер кезінде кешіктірмей береді. Бұның бірден бір себебі төтенше жағдай басқармасы қашанда тілшілерімізді уақытылары толық ақпаратпен қамтып отыр. Тәуліктің кез келген уақытында қандай төтенше жағдай болмасын, Орал қалалық төтенше жағдай басқармасының бас маманы Нұрболат Егінбаев тілшілердің сауалдарына жауап беруден қашқан емес. Төтенше жағдайлар ақпараттар берген кезде осы телеканалдардың журналистері өте дер кезінде келіп, осы ақпараттарды керек дұрыс бағытта қала тұрғындарына жеткізеді. ТДК 42 телеарнасы 15.00 мен 16.00-де екі тілде күндізгі жаңалықтар берсе, кешкісін 18.30 мен 19.30-да тікелей эфирде кешкі жаңалықтарын назарларыңызға ұсынады. Күнделікті жиналған ақпарат пен түсірілген сюжеттерді сол күні кешіктірмей көрсетуіміздің бірден бір құпиясы аталған сала мамандарының уақытылы сұхбат беруімен байланысты. Білім бөлімі, жұмыспен қамту және төтеншеліктер сынды барлық жауапты мекемелер арнамызға ақпарат беруден қашпай, бізбен тығыз қарым-қатынаста болса, нұр үстіне нұр болар еді. Ал біз аталған сала мамандарына үнемі қолдау танытатындығы үшін алғысымызды білдіреміз. Дина Ырсали, Алтынбек Майкенов, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, тағы да мерекелеріңізбен, сіздерге тек шығармашылық, шабыт, көп жағымды жаңалық тілейміз. Мінекей, бұл апталық күндерімізде күндізбеден жырақ қалып, бізде барымызша әрқилы оқиғалардың себебі мен салдарын сұрақ қалып, қажет жерінде сынапталдық, ендеше осы жерден тұрақталық, келер апта тек жағымды жаңалық қаралық.